Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін біз 3-тен 11 сабағымызды орындайтын боламыз. Балалар, сабақты бастамас бұрын менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қойды, ұмытпаңыздар. Бізде тақырып жай бөлшектерді көбейту, арал сандарды көбейту. Ең бірінші 573 сабағымызды орындайық. Ауызша есептеңдер дейді. Бірінші берілгені бізде 17-тен 14-ті қосамыз 17-тен 2-ге. Ол бізде 17-тен 16. Келесі 17-тен 16-мызды азайтамыз 17-тен 3-ке. Ол бізде 17-тен 13 болады екен. Келесі 17-тен 13-мізді аламыз 17-тен 8-ге. Ол бізде 17-тен 5 болады екен. Келесі біз 17-тен 5-мізді қосамыз 17-тен 6-ға. Ол бізде 17-тен 11 болады екен. Келесі 17-тен 11-мізді азайтамыз 17-тен 9-ға. Ол бізде 17-тен 2 болады екен. Келесі бізде екінші тапсырмаға қарайық. 8-ден 1-мізді қосамыз 8-ден 5-ке. Ол бізде 8-ден 6 болады екен. 8-ден 6-мызды қосамыз 4-тен 1-ге. Ол бізде қысқартылып 1-ге айналады екен. Келесі 1-ден аламыз біз 5-тен 2-мізді. Ол бізде 5-тен 3 болады екен. 5-тен 3-мізді қосамыз біз 5-тен 1-ге. Ол бізде 5-тен 4 болады екен. Келесі 5-тен 4-мізді қосамыз біз 5-тен 3-ке. Ол қысқартылып арал санға айналып 1,5-тен 2-ге айналады екен. Енді келесі 3-ші тапсырмада бізде 9-дан 2-ні қосамыз 9-дан 1-ге. Ол бізде 9-дан 3 болады екен. 9-дан 3-мізді қосамыз біз 3-тен 2-ге. Ол бізде қысқартылып 1-ге айналады екен. Келесі 1-мізден азайтамыз 7-тен 2-ге. Ол бізде 7-тен 5 болады екен. Келесі 7-тен 5-мізді аламыз біз 7-тен 4-ті. Ол бізде 7-тен 1 болады екен. 7-тен 1-мізді қосамыз біз 7-тен 6-ға. Ол бізде қысқартылып 1-ге айналады екен. Келесі 4-ші бізде 10-нан 3-мізді аламыз 10-нан 1-ге. Ол бізде 10-нан 2 болады. Енді 10-нан 2-мізді қосамыз біз 5-тен 4-ке. Ол бізде қысқартылып 1-ге айналады екен. Енді 1-мізден аламыз 6-тан 1-ді. Ол бізде 6-тан 5 болады екен. 6-тан 5-мізді аламыз 6-тан 3-ге. Ол бізде 6-тан 2 екен. 6-тан 2-ні қосамыз біз 3-тен 2-ге. Ол бізде қысқартылып 1-ге айналады екен балалар. Келесі біз 573 сабағымызға қарастырсақ болады. 574 сабағымызда 2-ден 1-мізді көбейтеміз 3-тен 1-ге. Ол бізде 2-ні 3-ке көбейтсек 6, 1-ді 1-ге көбейтсек 1 екен. Келесі екінші 8-ден 3-мізді көбейтеміз 4-тен 3-ке. Ол бізде 8-ді 4-ке көбейтсек 32, 3-ті 3-ке көбейтсек 9 екен. Үшінші 5-тен 2-мізді көбейтеміз 4-тен 3-ке. 5-ті 4-ке көбейтсек 20, 2-ні 3-ке көбейтсек 6. Бұл жерде қысқарып кетсе де болады, сонда 10-нан 3 болады екен. Келесі 4-ші 9-ды көбейтеміз 10-нан 1-ге. Бұл жерде 10-нан 9 болады екен. Келесі 5-ші 7-тен 5-мізді көбейтеміз 2-ге. Бұл жерде 7-тен 10 болады екен. Және арал санға келтірсек 1,7-тен 3 болады. Келесі 6-ші 6-тан 1-мізді көбейтеміз 7-тен 5-ке. 6-нан 7-ге көбейтсек 42, 5-ті 1-ге көбейтсек ол бізде 5 болады екен. Келесі 7-ші бізде 10-нан 7-мізді көбейтеміз 4-тен 3-ке. Сонда 10-мізді 4-ке көбейтсек 40, 7-мізді 3-ке көбейтсек 21 болады екен. Келесі 8-ші бізде 7-тен 3-мізді көбейтеміз 5-тен 2-ге. Бұл жерде 7-ні 5-ке көбейтсек 35, 2-ні 3-ке көбейтсек 3-ті 2-ке көбейтсек 6 болады екен. Келесі балалар 575-ші жаттығу. Бірінші бізде берілгені 4-тен 1-мізді көбейтеміз 3-тен 2-ге. Ортақ 4-ті 3-ке көбейтеміз, 1-ді 2-ке көбейтеміз. Бұл жерде қысқарып кетеді. 4 пен 2, 2-ге 1-ге. Сонда бізде қалады 6-тан 1. Екінші берілгені 9-дан 4-ті көбейтеміз 2-ден 1-ге. Сонда 9 пен 2-мізді көбейтеміз, 4 пен 1-мізді көбейтеміз. Бұл жерде 4-тен 2 қысқарып кетеді, 2-ге 1-ге. Сонда ол 9-дан 2 болады екен. Үшінші бізде берілгені 3-тен 2 көбейтеміз 8-ден 3-ке. Тең. Бұл жерде 3 пен 8-мізді көбейтеміз, 2 мен 3-мізді көбейтеміз. Сонда 3 пен 3 қысқарады,
8-ден 2, 4-тен 1-ден береміз. Сонда бізде қалғаны 4-тен 1 екен. Келесі төртінші бізде берілгені 12-ден 5, көбейтеміз 9-дан 8. Сонда 12-ні көбейтеміз 9-ға, 5-ті көбейтеміз 8-ге. Бұл жерде қысқарады 12 мен 8, және 3-тен 2-ден береміз. Сонда бізде 3-ті 9-ға көбейтсек 27, 5-ті 2-ге көбейтсек сонда 10 болады екен. Келесі 5-ші берілгені 16-дан 15-мізді көбейтеміз 25-тен 28-ге. Сонда 16-мізден 25-мізді көбейтеміз, 15-мізбен 28-мізді көбейтеміз. Сонда бұл жерде 16 мен 28-ден 16-міз қысарады, мына жерде 2-ден мына жерде 1-ден, және 15 пен 25-міз қысарады, мына жерде 5-тен береміз, 25-тен 15-ке 3-тен береміз. Сонда бізде 10-нан 3-міз қалады екен. Келесі 6-шы берілгені бізде 2-ден 1-ді көбейтеміз 3-тен 2-ге тең, 2-мізбен 3-мізді көбейтеміз, 1-мен 2-мізді көбейтеміз. Сонда бізде 2-мен 2-міз қысқарады, мына жерде 1-ден, үстіне де 1-ден береміз. Сонда қалғаны бізде 3-тен 1 екен. Келесі 7-ші берілгені 4-тен 3-ті көбейтеміз 6-тан 1-ге. Сонда бізде 4-ті 6-ға көбейтеміз, 3-ті 1-ге көбейтеміз. Бұл жерде 6-тан 3 қысқарады, мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден береміз. Сонда бізде 1-ді 1-ге көбейтсек 1, 4-ті 2-ге көбейтсек 8, 8-ден 1-міз шығады. 8-ші берілгені бізде 4-тен 3-ті көбейтеміз 6-тан 1-ге тең, 4-ті 6-ға көбейтеміз, 3-ті 1-ге көбейтеміз. Бұл жерде бізде қысқарады 15 болу керек. Сегізіншінің берілген қайтан жазайын. 15-тен 7-ні көбейтеміз 7-тен 5-ге. Сонда 15-ті көбейтеміз 7-ге, 7-ні көбейтеміз 5-ге. Енді бұл жерде қысқарады 15-тен 5, мына жерде 3-тен, мына жерде 1-ден, 7-мен 7 қысқарады, 1-ден береміз. 3-ті 1-ге көбейтсек 3, 1-ді 1-ге көбейтсек 1 екен. Енді келесі 576-шы сабаққа қарайық. 576. Бірінші бізде берілгені 3,4-тен 1-міз көбейтілген 8. Сонда 14-тен 4-ті жазамыз. 3-ті 4-ті көбейтсек 12, 12-ні 1-ге қоссақ 13. 4-тен 3 болады. 8-мізді жазып қоямыз. Сонда 4, 13 пен 8-мізді көбейту амалын жазып қоямыз. Сонда бұл жерде 8 мен 4-міз қысқарады, мына жерде 2-ден 1-ге 13-те 2-ге көбейтсек бізде 26 санымыз шығады екен. Екінші берілгені 5,3-тен 1-мізді көбейтеміз 6-ға тең. Бізде 5-ті 3-ге көбейтсек араластанды айналдырып аламыз. 5-ті 3-ге көбейтсек 15, 15-ті 1-ге көбейтсек 16. Сонда 3-тен 16-мыз жазып көбейтеміз 6-ға. Сонда бізде 3, 16-ны көбейтеміз 6-ға. Мына жерде 6 мен 3 қысқарады, 2-ден 1-ге. Сонда бізде 32-міз қалады екен. Үшінші бізде берілгені 4-ті көбейтеміз 1,2-ден 1-ге тең. Бұл жерде 4-мізді бірінші жаза аламыз. 1-ді 2-ге көбейтсек 2, 2-ні 1-ге қоссақ 3, сонда 2-ден 3-мізді жазамыз. Тең 2-мізді жазып қойып 4 пен 3-ті көбейтеміз. Бұл жерде 4 пен 2 қысқарады, 2-ден 1-ден. Сонда 6 қалады екен. Төртінші берілгені 7-ні көбейтеміз 1,3-ден 1-ге тең. 7-мізді жазып қойайық солай. Және 3-ті 1-ге көбейтсек 3, 3-ті 1-ге қоссақ 4 екен. Сонда 3-тен 4-мізді жазамыз. Тең 3-мізді жазамыз, 7-ні көбейтеміз 4-ге. Сонда бізде 9,3-тен 1-міз шығады екен. Келесі 5-ші берілгені 2,8-ден
3-ді көбейтеміз 6-ға делінген. Бұл жерде 2-ні 8-ге көбейтеміз 16, 16-ны 3-ге көбейтсек 19, сонда 8-ден 19-мызды жазып көбейтеміз 6-ға. Бұл жерде 8 мен 6 қысқарып жүреді, 4-тен 3-тен береміз тең. Енді бізде 4-тен 16-ны 3-ге көбейтсек 57 шығады. Сонда бұны аралық санға келтірсек 14 бүтін 4-тен 1 шығады екен. Келесі 6-шы. Берілгені 1 бүтін 4-тен 3-мізді көбейтеміз 2-ге. Сонда 4-ті 1-ге 4, 4-ті 3-ге қосақ бізде 7 болады екен. Сонда 4-тен 7-мізді жазып көбейту 2 дейміз. Енді бұл жерде 4-тен 2-міз қысар, бұл жерде 2-ден 1-ден. Сонда бізде қалады 2-ден 7. Оны біз аралық санға келтірсек 3 бүтін 2-ден 1-міз шығады екен. 7-ші. Берілген 3-ті көбейтеміз 2 бүтін 9-дан 1-ге. Тең. Сонда 3-мізді жолай жазамыз. 2-ні 9-ға көбейтеміз 18, 18-ді 1-ге қосса 19. Сонда 9-дан 19-мызды жазып қоямыз. 3-тен 9-мыз қысқартына 3-тен 1-ден. Сонда бізде 3-тен 19-мыз қалады. Оны аралық санға келтірсек 6 бүтін 3-тен 1-міз шығады екен. 8-ші берілгені 8-ді көбейтеміз 3 бүтін 2-ден 1-ге. Тең. Бұл жерде 8-мізді жазып қоймыз. 3-ті 2-ге көбейтсек 6, 6-ны 1-ге қосақ 7. Сонда 2-ден 7-мізді жазамыз. Тең. Бұл жерде жаңағы 8 бен 2-міз қысқарады. Бұл жерде 4-тен 1-ден береміз. Сонда астыңғы 1-міз шығады. 4-ті 7-ге көбейтсек 28. Оны аралық санға келтіретін болсақ, бізде ол 2 бүтін 28, аралық санға келтірмейміз, тек 28-ді 1-ге бөлеміз, сонда 28 болады екен. Келесі 577-ші тапсырманы орындайық. 577. Бірінші бізде берілгені 2 бүтін 3-тен 1-ді көбейтеміз 1 бүтін 5-тен 1-ге. Бұл жерде біз 2-ні 3-ге көбейтеміз 6, 6-ны 1-ге қосамыз 7, сонда 3-тен 7-мізді жазамыз. Көбейтілген 1-ді 5-ге көбейтеміз 5-ті 1-ге қоссақ 6, сонда 6-тан 5-міз жазамыз. Енді бұл жерде 6-тан 3-міз қысқарады, мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден береміз. Сонда бізде 7-ні 2-ге көбейтсек 14, 6-ны 1-ге көбейтсек 6 болады екен. Ана жерде 5. 5-ті 1-ге көбейтсек 5, 7-ні 2-ге көбейтсек 14-міз шығады екен. Енді оны аралық санға келтірсек 2 бүтін 5-тен 4 болады екен. Келесі 2-ші. Берілгені 2 бүтін 9-дан 7-ні көбейтеміз 3 бүтін 5-тен 3-ге. Тең 2-ні 9-ға көбейтіп аламыз. Сосын барып 7-ге қосамыз. Ол бізде 9-дан 25-міз болады екен. Енді көбейтеміз 3-ті 5-ге 15, 15-ті 3-ге қосақ 18, сонда 5-тен 18-міз жазамыз. Бұл жерде қысқаратын сандар 25 пен 5-міз қысқарады. Ол 5-тен, мына жерде 1-ден береміз. 18 мен 9 қысқарады, мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден береміз. Сонда бізде 1-ден 10 қалады. 10-ды 1-ге көбейтсек, ол 10-мыздың өзі шығады екен. Келесі 3 берілгені 3 бүтін 2 бүтін 2-ден 1-мізді көбейтеміз 1 бүтін 5-тен 3-ге. Сонда 2-ні 2-ге көбейтсек 4, 4-ті 1-ге қосып 5, сонда 2-ден 5-міз шығады. Көбейтілген 1-ді 5-ге көбейтсек 5, 5-ті 3-ге 8, сонда 5-тен 8-міз шығады екен. Енді бұл жерде 5 пен 5 қысқарады, 8 пен 2-міз қысқарады, мына жерде 4-тен 1-ден береміз. Сонда қалғаны бізде 4-ті 1-ге бөлсек 4, мына жерде 1-міз қалады. 4-ті 1-ге бөлсек, ол 4-тің өзі шығады екен. 4-ші. Бізде берілгені 3 бүтін 9-дан 7-ні көбейтеміз 1 бүтін 17-тен 1. Енді бұны 1-ден айналдырып алайық. Сонда бізде 9-дан 34 болады екен. Көбейтеміз 17-ден 18-міз шығады екен. Енді қысқарады бұл жерде. 2-ден береміз, 1-ден береміз. 34-ден 17-міз 2-ге қысқарады. Бұл жерде 1-ден береміз. Сонда 4-тен 1-міз шығады. 4-ті 1-ге бөлсек, ол 4-міз шығады екен. Келесі 5-ші. Бізде берілгені 7 бүтін 2-ден 1-мізді көбейтеміз
2,15-тен 4 бірден берілген шығару жолын жазып кетейін. Сонда бізде 2-ден 15 көбейтілген 15-тен 34 шығады. Ең бізде бұл жерде 34 пен 2-міз қысарады 17-ге, 1-ге, 15 пен 15 бірден 1-ге қысарады. Сонда бізде қалғаны 17-тен 1. 17-ні 1-ге бөлсек, ол 17-нің өзі шығады екен. Келесі, 6-шы. Берілгені 5,6-тан 1-ді көбейтеміз 3,7-тен 1-ге. Сонда бізде бірден жазып кетейін 6-тан 31-міз шығады екен, көбейтілген 7-тен 22-міз шығады. Сонда мына жерде 11-ге қысқарады, ал 31-мен 7-міз қысқармайды екен. Сонда бізде 31-ді 11-ге көбейтеміз, ал 3-мізді 7-ге көбейтеміз. Сонда 21-ден 341-міз шығады екен. Енді оны аралы санға келтірсек, біз 16,21-ден 5-міз шығады екен. Келесі 7-ші берілгені 3,7-тен 3-мізді көбейтеміз 2,3-тен 1-мізді. Бұл жерде де 7-ні 3-ге 21, 21-ді 3-ге қосамыз, сонда 24. Енді 7-тен 24 деймізді көбейтілсе 2-ні 3-ге біз 6-ны 1-ге қосамыз 7. Сонда 3-тен 7-міз жазамыз. Енді бұл жерде 7 мен 7 қысқарады, 24 пен 3-міз қысқарады. Сонда мына жерде 8-ден 1-ден береміз. Сонда бізде қалғаны 1-ден 8. 8-ді 1-ге бөлсек, ол бізде 8-міз шығады екен. Соңғы 8-ші тапсырмамыз қалды. 8-ді көбейтеміз 3,2-ден 1-ге делінген. 7,3-ден 1-мізді көбейтеміз 2,11-ден 2-ге. Сонда бізде бұл жерде 3-ден 21-міз шығады, 22-міз шығады. Және 11-ден көбейтілген 11-ден 24-міз шығады. Бұл жерде 22 мен 11-міз қысарады, мына жерде 2-ден береміз. 1-ден 24 мен 3-міз қысарады, мына жерде 8-ден, мына жерден 1-ден. Сонда бізде 1-ден 16 шығады екен. 16-ны 1-ге бөлсек, біз 16-мыздың өзі шығады екен, балалар. Келесі 578-ші жаттығу. Мына жерге 578 деп жазған. Бірінші берілгені 8,20-дан 9-мызды көбейтеміз 13-тен 2-ге. 1-ден жазып кетейін, 20-дан 169-мыз шығады, көбейтеміз 13-тен 2-міз шығады. 169 бен 13-міз қысқартылады, сонда 13-тен береміз, 1-ге береміз. 20 мен 2-міз қысқарады, мына жерде 10-нан 2-ден 1-ге береміз. Сонда бізде қалады 10-нан 13-міз. Енді оны біз аралы санға келтіретін болсақ, 1,10-нан 3 болады екен. Екінші. Берілгені 5,3-ден 1-мізді көбейтеміз 8-ден 3-ге. Сонда бізде бұл жерде келтіріп алайық. Араластамызды 5-ті 3-ге көбейтеміз 15, 15-ті 1-ге қосамыз 16. Сонда 3-ден 16-ны жазып, және 8-ден 3-міз жазамыз. Бұл жерде қысқарып 3-ден 1-ге, 16 мен 8-міз қысқарады 2-ден 1-ге. Сонда бізде қалғаны 1-ден 2. 1-де 2-ге бөлсек, ол 2-міз шығады екен. Үшінші берілгені 10,2-ден 1-ді көбейтеміз 7-ден 2-ге. Аралы санды келтіріп аламыз, 10-ды 2-ге көбейтеміз 20, 20-ны 1-ге қоссақ 21. 2-ден 21-мізді көбейтеміз, сонда 7-ден 2-ге делінген. Енді бұл жерде қысқарады 21 мен 7. Мына жерде 3-тен 1-ден 2 мен 2 1. Сонда бізде 1-ден 3-міз қалады, 3-ті 1-ге бөлсек 3 болады екен, балалар. Келесі 4-ші. Бізде берілгені 6-тан 5-ті көбейтеміз 1,6-тан 5-ге. 6-тан 5-мізді жазып алайық. Араластамды келтіріп аламыз. 6-ны 5-ге қоссақ 11, сонда 6-тан 11 болады. Енді бұл жерде 5-тен 5 қысқарады. Мына жерде 5 болу керек.
5-тен 6 көбейтілген 11-ден 5-тен 5 қысқарады дедік. 1. Сонда бізде 1-ді 11-ге 11, 6-ны 1-ге бөлсек 6. Сонда 6-тан 1 қалады. Енді оны 6-тан 11 қалады. Аластанға келірсек 1,6-дан 5 болады екен. Келесі 5-ші берілгені 3,9-дан 1-ді көбейтеміз 8-ден 3-ге. Араластан келтіріп алайық. 3-ді 9-ға көбейтеміз. 27-27-ні 1-ге қосақ 28. Сонда 9-дан 28-іміз жазып, 8-ден 3-імізді жазамыз. Енді бұл жерде қысқарады. 28 мен 8 7-ден 1-ге 3 пен 9-ны қысқарып, 3-тен 1-ден. Сонда бізде 3-тен 2 көбейтеміз 6, 7-ні 1-ге бөлсек 7. Енді 6-тан 7-ні аластанға келтірсек 1,6-дан 1 болады екен. Келесі 6-шы берілген 9,7-ден 1-імізді көбейтеміз 4-тен 3-ге. Араластанды келтіріп аламыз. Бізде ол 7-ден 64 болады. Көбейтеміз 4-тен 3-ге. 64-тен 4 16 қысқарады. 7-мен 3 қысқаруға келмейді. Сонда 7-ден 48-іміз, ол бізде араластанға келтіретін болсақ 6,7-ден 6 болады екен. Келесі 7-ші берілгені 10,5-ден 1-ді көбейтемін 17-ден 10-ға. Араластанға келтіріп алайық. Сонда 5-тен 51 көбейтілген 17-ден 10-ымызды. Бұл жерде қысқарады. 3-тен 1-ге 5-тен 10 қысқарады, 2-ден 1-ге. Сонда 1-ден 6-ымыз шығады. 6-ны 1-ге бөлсек 6-ымыз шығады екен. 8 берілген 11-ден 3-ге көбейтеміз 5,2-ден 1-ге. 11 мен 3-імізді жазалайық. 5-тегі көбейтсек бізде 10, 10-ды 1-ге бөлсек 11. Сонда көбейту 2-ден 11-імізді жазамыз. Бізде 11 мен 11 қысқарады, 3-тен 2 қысқаруға келмейді. Сонда бізде 2-ден 3-іміз шығады. 2-ден 3-іміз шығады. Ол бізді араластанға келтіретін болсақ 1,2-ден 1-іміз шығады екен. Келесі 579 тапсырма. Бірінші берілгені жақшаның ішінде бізде 5-тен 1-імізді көбейтеміз 4-тен 3-ге. Жақшаны жауап 3-тен 2-ге деленген. Енді бірінші жақшаның ішін орындайық. Бұл жерде 5-тен 1-імізді жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Көбейтеміз 4-тен 3-імізді көбейтеміз 3-тен 2-ге. Жақшаны жауабымыз 2 мен 2 қысқарады, 3-тен 3 қысқарады. Сонда тең бізде 5-тен 1-іміз қалады, көбейтеміз 2-ден 1-ге. Сонда бізде 10-нан 1-іміз қалады екен. Екінші берілгені 9-дан 2 көбейту жақшаның ішінде 10-нан 3 көбейту 8-ден 7. Жақшаның жауабымыз тең. Жақшаның ішіне 9-дан 2-імізді көбейту 10-нан 3-імізді жазамыз. Жақшаның жауап 9-дан 3-ті қысқартамыз, 3-тен 1 деп береміз. 10-нан 2 қысқарамыз, 10-ға 5-тен 1-ден береміз. Сонда бізде 3-ті және көбейту амалын мына жерге жазамыз. 8-ден 7-імізді. Сонда тең бізде 15-тен 1 көбейтеміз 8-ден 7. Тең 120-дан 7-іміз қалады екен. Келесі үшінші берілгені 19-дан 15 көбейту жақшаның ішінде 25-тен 19 көбейту 9-дан 7 екен. Жақшаның ішін жауап 7-тен 5 дейді. Бірден шығару амалын жазып кетем. Бұл жерде жақшаның ішінде 19 бен 15-імізді аламыз. Көбейту 25 бен 19-ымызды аламыз. Жақшаны жауап көбейту бізде жақшаның ішінде 9 бен 7-імізді көбейту 7-тен 5-імізді аламыз. Енді бұл жерде қысқартатын амалдар бар. Мына жерде 15 бен 25 қысқартатын, мына жерде 5-тен, мына жерде 1-ден, 5-тен 3-тен, мына жерде 19 бен 19 қысқарады, 1-ден келеді. Енді 7-іміз бен 7-іміз қысқарады, 9 бен 7-іміз қысқармайды.
Бізде қалғаны 5-тен 3 көбейтілген 9-дан 5. Сонда 3 пен 9-ымыз қана 3-тен, мына жерде 1-ден 5 пен 5-іміз шығарамыз. Сонда бізде қалғаны 3-тен 1. 3-ті 1-ге бөлсек, ол бізде 3 шығады екен. Енді төртінші бізде берілгені 10-нан 13-тен 10-ымызды көбейтеміз 12-ден 11-ге. Жақшан жауап, тағы жақшан ішінде 55-тен 12 көбейтілген 20-дан 13. Жақшан жауап теңімізді жазайық. Бірінші жақшаға алатынымыз бізде 13-тен 10-ымызды көбейтілген 20-дан 13-імізді. Бұл жерде бізде қысқарады 10 мен 20. Жерде 2-ден 1-ден, жерде 13 мен 13 1-ден 1-ге қысқарады. Көбейту. Жақшаның ішінде 12-ден 11-імізді көбейтілген 55-тен 12-імізді аламыз. Сонда бұл жерде 12 мен 12 қысқарады, 55 пен 11 қысқарады. Мына жерде 5-тен 1-ден береміз. Тең, сонда бізде қалғаны 2-ден 1 көбейтілген 5-тен 1. Жақшаның ішінде қалған амалдар. Ол бізде 10-нан 1 болады екен. Енді балалар, келесі 583 жаттығуға қарайық. Бізде бірінші 12-дің мәнін табыңдар дейді. Бергені 12-ден 5а қосылған 7. Мұнда а тең 4-ке дейді. 12-ден 5-імізді жазайық. Көбейтілген 4 қосылған 7. Бірінші осы амалымыз шығарып аламыз. 12-ден 4 1-ден қысқарады. Мына жерде 3-тен, мына жерде 1-ден береміз. Сонда бізде 3-тен 5-іміз шығады екен. Қосылған 7. Оны араласанға келтірсек 1,3-тен 2 қосылған 7. Сонда бізде 8,3-тен 2 болады екен. Екінші 9-дан 4 көбейтілген 4-тен 3 деп алады екенбіз. Бұл жерде бұның орнына біз насандарды қойып жазып жатырмыз. Қосамыз 3-тен 2-ге. Сонда бізде 3-тен 1-іміз шығады. Қосамыз 3-тен 2-ге. Ол бізде 3-тен 3 шығады. 3-ті 3-ге бөлсек, ол бізде 1-ге шығады екен. Үшінші берілгені 5-тен 2 қосамыз 1,4-тен 1-ді. Аның орнына мәнді қоямыз. 1,5-тен 3-ті тең. Енді шыққан мәндер бізде 5-тен 2-ні қосамыз 4-тен 5-ге көбейтеміз 5-тен 8-ге. Сонда бізде бұл жерде 5 пен 5 қысқарады. 8 пен 4-іміз қысқарады. Сонда бізде қалады 5-тен 2-іміз қосамыз 2-ге. Сонда бізде 2,5-тен 2-іміз шығады екен. Төртінші соңғы амал төртінші. 2,10-нан 3 қосылған көбейтілген 2,2-ден 1. Бұның орнына біз мәнімізді қоямыз. 2-ден 1-імізді. Тең. 10-нан 23-іміз көбейтілген 2-ден 5-іміз. Бұл жерде 10 мен 5 қысқарады 2-ге. Бұл жерде 1-ден тең. Сонда бізде қосамыз 2-ден 1-ге делінген. Енді теңімізді шығарамыз. Қалған амалдар бізде 4-ден 23-ті қосамыз 2-ден 1-ге. Ортақ бөлімге келтірсек болады. Бұл жерде ортақ бөлімі 4, 4-4-ге. Бұл жерде 1-ден 2 шапқысы қоямыз. Сонда 23-ті қосамыз 2-ге деген сөз. Тең бізде 4-ден 25-іміз шығады. Тең оны араласанға келтірсек 6,4-ден 1-іміз шығады екен балалар. Келесі 581-ші тапсырма. Бізде бірінші берілген 1 килограмм кәмпиттің бағасы 350 теңге. 1,5-тен 3 килограмм кәмпит неше теңге дейді. Бізде 350 теңге 1,5-тен 3 делінген, Енді біз 350-мізді
аралас санын келтіріп аламыз. 1-ді 5-ке бөлсек 5, 5-ті 3-ке қосса 8. Сонда 5-тен 8-іміз жазамыз. Бұл жерде 350 мен 5-іміз қысқарады. Мына жерде 70-тен береміз, мына жерде 1-ден. Сонда 560 шығады екен. Жауабы бізде кәмпиттің бағасы 560 теңге. Келесі екінші. 1 сантиметр кубтың алтын массасы 19,3 грамм дейді. 20 сантиметр куб алтын неше грамм екен? Бізде 20-ны көбейтеміз 19,3-ге деген. Енді 20-мызды қайтадан жазайық. Аралас санға кетіріп алайық. Аралас санымызды кетіріп алайық. Ол бізде 10-нан 193 болады. Бұда 20-дан 10 қысқарады. Мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден береміз. Сонда бізде қалғаны 386. Демек, бізде 386 граммымыз қалады екен. Үшінші. Жетінің жасанды серігі 7,9 км сағат жылдамдықпен ұшырда. Ол 8 секундта қанша қашықтықта болады дейді. Бізде берілгені 7,9 көбейтілген 8 делінген. Тең біз аралас санымызды кетіріп аламыз. 10-нан 79 көбейтеміз 8-ге. Бұл жерде 10 мен 8-іміз қысқарады. Мына жерде 5-тен береміз, мына жерде 4-тен. Сонда тең 5-тен 316-мыз қалады екен. Енді оны аралас санға келтірсек 63 бүтін 5-тен 1. Сонда жауабы 63 бүтін 5-тен 1 километріміз біздің барады бай екен балалар. Келесі 582-ші жаттығу. Бізде квадраттың қабырғасы 2,4 дециметр дейді. Бірінші бізде А тең 2,4 дециметр деп алайық. Периметрі белгісіз. Енді бұл жерде периметр тең 4 көбейтілген А. Демек периметріміз тең 4-мізді мынау А мәніміздегі 2,4-3-імізді қоямыз. Сонда тең 4 көбейтілген аралас санға келтіреміз. 2-ні 4-ке бөлсек 8, 8-ді 3-ке қоссақ 11, сонда 4-тен 11 дейміз. 4 пен 4 қысқарады. Сонда бізде 11 дециметріміз қалады екен. Екінші. Бізде ауданы 8А квадрат, SA квадрат. S тең 2,4-3-імізді көбейтеміз. Бізде 2,4-3-ке. Сонда бізде 4-тен 11 көбейтілген 4-тен 11. Тең. Ол бізде 16-дан 121 шығады екен. 4-ті көбейтсек 16, 11-ді 11-ге көбейтсек 121. Тең бізде, ол бізде 17 бүтін 16-дан 9 дециметр квадратымыз шығады екен. Енді балар 583-ші жаттығуға кірсек. Бізде тігінші бірнеше көйлектің әрқайсысына 2,4 метрден есеп орам мата сатып алды дейді. Ол орам матаны әр көйлекке жеке бөлу үшін 7 рет қиды. Орам мата неше көйлек тігуге есептелген? Орам мата неше метр дейді. Бізде орам мата 7 бөлікке бөлінсе, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бөлікке бөлінген болса, 2, 3, 4, 5, 6 және 7 бөлікке бөлінген болса, енді бізде 8 көйлегіміз, мына жерде тағы біреу бар, сонда 8 көйлек болады. Енді 8-імізді біз көбейтеміз 2,4-3-ке. Тең олды 8-ді көбейтеміз 4-тен 11-ге. Өткені аралас санды келтіріп, 2-ні 4-ке бөлсек 8, 3-ке қоссақ 11. Сонда 4-тен 11. Енді 8 4-ке қысқарамыз, мына жерде 2-ден мына жерде 1-ге келеді. Сонда тең бізде 22 метр тігіледі екен балалар. Келесі 584-ші тапсырма. Бірінші берілгені жақшаның ішінде 4-тен 3-ті қосамыз 20-дан 1-ге. Жақшаның жауып көбейтеміз 2-ден 1-ге делінген. Ең бірінші жақшаның ішін орындап алайық. Бізде ортақ бөлімге келтіреміз 20. Мына жерден 20-ны 4-ке бөлсек 5, 20-ға бөлсек ол бізде 1. Сонда 15-мізді қосамыз 1-ге. Көбейту мына 2-ден 1-іміз жазамыз. Сонда тең
20-дан 16 көбейтілген 2-ден 1 тең. Бізде мына жерде 16 мен 2 қысқарады, мына жерде 8-ден, мына жерде 1-ден. Сонда бізде 20-дан 8 қалады. 20-дан 8 қысқарады, мына жерде 5-ден, мына жерде 2-ден. Сонда бізде 5-ден 2 қалады екен балалар. Келесі екінші берілгені. Жақшаның ішінде 12-ден 7 азайтылған 3-ден 1. Жақшаның жауап көбейтілген 19-дан 16 делінген. Ең бірінші жақшаны ішін орындайық. Бізде 12-мізді жазып қойайық. Ортақ бөлімге келтіреміз. 12 көбітсе 1, 12-ні 3-ке көбітсек, бұл өзі бөлсек, бұл 4-ден екен. 7-ні 1-ге көбітсек 7, 4-ні 1-ге көбітсек 4 екен. Енді көбейту амалы, жақшаның затында 19 бен 16-ны жазып қойымыз. Енді тең, бізде 12, 7-ден 4 алсақ 3, көбейту 19-дан 16-мызды жазамыз. Енді бір-бірінен көбейтеміз, және бұл жерде қысқаратын амалдар бар екен. Мына жерде 4-ден, мына жерде 3-ден, мына жерде 3-міз қысқарады. Сонда 19-дан 4-міз қалады екен балалар. Келесі үшінші бізде берілгені жақшаның ішінде 7,5-тен 3-мізді азайтамыз. 2,15-тен 4 делінген. Және жақшаның затына көбейтілген 32-ден 9. Сонда тең бізде бірінші 7-ден 2-ні аламыз 5. Ортақ бөлімге келтіреміз. Бізде үлкен сан 15. Енді 15-ті 5-ке бөлеміз. Ол бізде 3. 15-ті 15-ке бөлсек, 15-ті 15-ке бөлсек 1. Енді 3-ті 3-ке көбітсек 9. 4-ті 1-ге көбітсек 4. Көбейту амалын жазуды ұмытпайық. Ол бізде 32-ден 9. Енді тең 5-мізді жазып қойайық. Мына жерде 15, 9-дан 4 алсақ, ол бізде 5, көбейтілген 32-мізден 9-мыз. Енді бұл жерде біз 15-тен 5 қысқарады, мына жерде 3-тен, мына жерде 1-ден. Енді бізде қалған амал 3, және мына жерде бізде 16 қалған еді. Көбейтеміз 32-ден 9-ды. Енді мына жерде 9-мен 3 қысқарады, 3-тен 1-ден береміз. 32-мен 16 қысқарады, мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден береміз. Сонда тең бізде қалады 2-ден 3. Оны алыс санға келтірсек 1,2-ден 1-міз шығады екен. Енді төртінші бізде берілгені жақшаның ішінде 24-тен 11-ді қосамыз. 6-тан 1-ге көбейту 1,3-тен 5-ге тең. Сонда бізде ортақ бөлімге келтіреміз. 24-тен 6-тан 24 үлкен. Сонда мына жерде 24-ке бөлсек 1, 24-ті 6-ға бөлсек 4. 11-ді 1-ге көбейтсек 11, 4-ті 1-ге көбейтсек 4. Және көбейту біз мына жерде аралас санды келтіреміз. 1-ді 3-ге көбейтсек 3, 3-ті 5-ге қоссақ 8. Сонда 3-тен 8-міз жазып қоямыз. Тең бізде 24, 11-ді 4-ке қоссақ 11-ді 4-ке қоссақ 15, және көбейту 3-тен 8-мізді жазып қоямыз. Сонда мына жерде 15-тен 3-міз қысқарады. Мына жерде 5 жазып қойсақ болады. Мына жерде 3-тен келеді. Мына жерде 24 пен 8, 3-тен 1-ден. Сонда 3-ті де қысқартып жіберсек болады. Сонда бізде 1 деген жауап қалады екен. Бесінші берілгені бізде жақшаның ішінде 5,2-ден 1-ді қосамыз. 2,5-тен 3-ге. Жақшаның жауап көбейтілген 9-дан 5. Енді тең біз бірінші жақшаның ішін орындайық. Ортақ бөлімге келтіреміз. Бірінші мына жерде 5 пен 2-ні қоссақ 7. Енді ортақ бөлімге келсе 2-де 5-те жетпейді, сондықтан 2-ні 5-ке көбейтсек 10 болады. 10-ды 2-ке бөлсек 5, 10-ды 5-ке бөлсек 2. Сонда 5-ті 1-ге көбейтсек 5, 2-ні 3-ке бөлсек 6. 5-ті 6-ға қосады екенбіз. Және көбейту бізде 9-дан 5-міз жазып қойайық. Тең бізде 7, 10, 5-ті 6-ға
қоссақ 9. Енді бізді көбейтеміз 9-дан 5-ке. Енді мына жерде араластанда келтіріп аламыз, бізде 10-нан 81 болады. Көбейтеміз 9-дан 5-ке. Мына жерде енді қысқартатын амалдар бар. 81-ден 9 қысқартамыз, 9-дан 1-ден, 10-мен 5 қысқарады, 2-ден 1-ден береміз. Сонда бізде 2-ден 9 қалады. Араластанға келтірсек 4,2-ден 1 болады екен. 6-шы берілгені бізде жақшаның ішінде 7-ден азайтамыз, 2,16-дан 5. Жақшаның жауап көбейтілген 25-ден 4 екен. Тең. Бұл жерде біз жақшаның ішін өзгертеміз. Сонда 6,16-дан 16-мізді жазып, азайту 2,16-дан 5-мізді жазып, жақшаны жауып, көбейту 25-ден 4-мізді жазамыз. Тең. Бізде 4,16-дан 11-міз шығады. 6-дан 2-ні асық 4. 16-мыз астыңғы бөлік, 16-дан 5 асық, сонда 11 саны шықты. Енді көбейтеміз, 25-пен 4-мізді жазып қоймыз. Сонда тең, бізде 16 араластанды келтірсек, 16-дан 75 болады. Көбейтсек, 25-тен 4 болады екен. Енді 75 пен 25 бұл жерде қысқарады. Мына жерде 3-тен, мына жерде 1-ден, мына жерде 16-тен 4 қысқарады, мына жерде 4-тен 1-ден, сонда бізде 4-тен 3 шығады екен. Келесі 585-ші жаттығу. 587-ші жаттығу. 585-ші жаттығу. 585-ші жаттығу. Бізде бірінші берілгені амалдарды орындаңдар деген, 6-тан 5-міз көбейтілген 15-тен 9. Азайтылған 12-ден 5-міз көбейтілген 15-тен 4-міз екен. Бұл жерде sıra бірден қысқартылып кететін 9-дан 6, мына жерде 3-тен, мына жерде 2-ден берсек болады, және 5-тен 15 қысқарады. Бұл жерде 3-тен, және мына жерде 1-ден, және 3-міз тағы да қысқарып кетеді. Енді 5 пен 15 қысқарады. Бұл жерде 3-тен, мына жерде 1-ден, 12 мен 4-міз қысқарады. Мына жерде 3-тен, мына жерде 1-ден береміз. Сонда тең бізде қалған амалы 2-ден 1, азайтылған 9-дан 1. Енді біз мына жерде ортақ бөлімге келтіреміз. Сонда бізде ортақ бөлім 9-да 2-де жетпейді, сонда 18. 18-де 2-ге бөлсек, біз мына жерде 9-дан 18 9-ға бөлсек 2-ден береміз. Сонда 9-дан аламыз 2-мізді, тең бізде 18 бен 7-міз шығады екен. Екінші берілгені 18-ден 7 көбейтілген 14-тен 9 екен. Қосылған 3-тен 1 көбейтілген 7-ден 6 екен. Енді тең. Бұл жерде де қысқартады, 18 мен 9 қысқарады. Мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден, 14 пен 7 қысқарады, мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден келеді екен. Сонда бұл жерде 1 мен 7 қысқармайды, 6-тен 3 қысқарады, мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден береміз. Сонда қалған бізде 4-тен 1 қосамыз, 7-тен 2. Енді ортақ бөліміміз келтіреміз. 4 7-ге бөлсек 28, 28 4-ге бөлсек 7, 28 7-ге бөлсек 4. Сонда біз 7-ні 1-ге бөлсек 7, 4-ті 2-ге бөлсек 8. Тең, сонда бізде 28-ден 7-8-ге қоссақ 15-міз шығады екен. Келесі үшінші берілгені 20-дан 9, көбейтілген 3-тен 2, қосамыз 14-тен 5 көбейтілген 25-тен 7. Бұл жерде де қысқаратын амалдар 20 мен 2 қысылады, мына жерде 10-нан, мына жерде 1-ден, 9 мен 3 қысқарады, мына жерде 3-тен, мына жерде 1-ден, 5-тен 25 қысқарады, мына жерде 5-тен, мына жерде 1-ден, 14 пен 7 қысқарады, мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден. Сонда бізде қалған амалдар 10 мен 3 қосылған 10 мен 1 тең. Бізде 10-ның өзі жазылады, 3-ті 1-ге қоссақ 4. 4 пен 10 қысқарса бізде 5-тен 2-міз қалады екен. Енді төртінші
Төртінші тапсырма бізде берілгені 3,4-тен 3-ті көбейтеміз 5-тен 2-ге делінген. Және азайтылған 3,25-тен 6 көбейтілген 27-ден 5. Енді бірінші бұл жерде біз аралық сандар келтіріп алайық. 3-ті 4-ге біз 12, 12-ні 3-ке қосамыз. Сонда 15 болады екен. Көбейту 5-тен 2-міз жазамыз. Сонда азайтылған бізде аралық санды келтіріп аламыз. Бұл жерде 25-тен 81 болады екен. Көбейту 27-ден 5-мізді де солай жазамыз. Енді бұл жерде қысқаратын амалдар бар. 15 пен 5 қысқаратын жерде 3-тен, жерде 1-ден, 4 пен 2 қысқаратын жерде 2-ден 1-ге, 81 мен 27 қысқарады. Бұл жерде 3-тен, жерде 1-ден, 25 пен 5 қысқаратын жерде 5-тен, жерде 1-ден. Сонда тең бізде қалғаны 2-ден 3 аламыз 5-тен 3-ті. Сонда біз ортақ бөлімге келтіреміз. Ол бізде 10 болады. Сонда 10-ды 2-ге бөлсек, ол бізде 5. 10-ды 5-ге бөлсек, сонда ол бізде 2 болады екен. Енді 5-ті 3-ге көбейтсек, ол бізде 15. 2-ні 3-ге көбейтсек, 16 болады екен тең. Сонда бізде 10-нан 15-тен 6-ны алсақ 9. 10-нан 9-мыз шығады екен. Енді 5-ші амал бізде 2,5-тен 2-мізді көбейтеміз 6-тан 5. Азайтылған 4-тен 3-ті көбейтеміз 1,3-тен 2 тең. Бірінші араластанды келтіріп алайық. Бұл жерде 2-ні 5-ге көбейтсек 10, 10-ды 2-ге қоссақ 12. Сонда 5-тен 12-мізді жазамыз. Көбейтілген 6-тан 5-мізді жазамыз. Және азайту амалы бізде 4-тен 3-мізді көбейтілген 3-тен 5-мізді жазамыз. Бұл жерде қысқаратын амалдар бар. 12 пен 6 қысқаратын жерде 2-ден, жерде 1-ден береміз. Сонда 5-тен 5 қысқаратын жерде 1-ден 1-ден береміз. Сонда 3 пен 3 қысқарады. Қалған 5 пен 4 ол бізге қысқаруға келмейді. Бізде сонда 2 алым 4-тен 5 қалады. Енді оны біз 1,4-тен 4 деп араластанға келтіреміз. Азайтылған 1,4-тен 1 деп келтіреміз. Сонда тең бізде 4-тен 3 амалымыз қалады екен. Енді 6-шы бізде берілгені 1,28-ден 17-ні көбейтеміз 9-дан 7-ге. Қосамыз 25-тен 14-ге көбейтеміз 7-тен 5-ге. Тең бұл жерде аралық санды келтіреміз. Ол бізде 28-ден 45 болады. Және көбейтеміз 9-дан 7-мізді. Қосамыз 25-тен 14-мізді көбейтеміз 7-тен 5-ге делінген. Енді бұл жерде қысқарту 45 пен 9-ны жерде 5-тен жерде 1-ден, 28 пен 7-міз қысқаратын жерде 4-тен жерде 1-ден, 14 пен 7-міз қысқаратын жерде 2-ден жерде 1-ден, 25 пен 5 қысқаратын жерде 5-тен жерде 1-ден. Бізде қалған амалдар енді 4-тен 5 қосылған 2-ден 5-тен 2. Сонда біз енді ортақ бөлімге келтіреміз. Ол бізде 20 болады. 4-ті 5-ке бөлсек 20, 24-ке бөлсек 5, 25-ке бөлсек 4. Енді 5-ті 5-ке көбейтсек, ол бізде 25-ті қосамыз. 4-ті 2-ке көбейтсек, ол бізде 8. Сонда бізде 20-дан 33 қалады екен. Бұл жерде 20-дан 33 деген 20, 25 8-ге бөлсек 33. Енді біз араластанға келтірсек 1,20-дан 13-міз шығады екен. Келесі бізде 87-ші есеп. Бірінші берілгені квадратын табыңдар дейді. Бірінші 4-тен 1-ді квадратын табатын болсақ, бізде ол 4-тен 1-ді бір-біріне 2 рет көбейткендігі. Сонда бізде ол 16-тан 1 болады. Енді екінші бізде 8-ден 3-тің квадраты. Ол бізде 8-ден 3-ті 2-ге өзіне 2 рет көбейткендігі. Сонда бізде 64-тен 9 болады екен. Келесі бізде 6-тан 5-тің квадраты
ол бізде 6-тан 5-ті өзіне 2 рет көбейткендігі, сонда ол бізде 36-дан 25 болады екен. Келесі 7-тен 2-нің квадраты деген 7-тен 2-ні өзіне 2 рет көбейткенін, сонда 7-ні 7-ге көбейтсек 49, 2-ні 2-ге көбейтсек 4 екен. Келесі 1,2-ден 1-іміз квадраты дегеніміз 1,2-ден 1-ді өзіне 2 рет көбейткендігі, сонда ол бізде аралас санды келтіргенде 2-ден 3-ті көбейтеміз 2-ден 3-ке. Сонда бізде 4-тен 9 ол тең аралас санға келтіргенде 2,4-тен 1 болады екен. Келесі бізде 4,9-дан 1-дің квадраты тең ол бізде 4,9-дан 1-імізді бір-біріне 2 рет көбейткендігі, оның аралас санды келтіргенде бізде 9-дан 37-ні бір-біріне көбейтеміз. 9-ды 9-ға көбейтсек 81, 37-ні 37-ге көбейтсек 1369. Тең ол бізде 16,81-ден 13 болады екен. Келесі 6,3-тен 2 деп тұр. 6,3-тен 2-нің квадраты бізде өзіне 2 рет көбейткендігі тең, сонда аралас санға келтіргенде 3, 20, 20-ны көбейткенде 3-ті 3-ке көбейтсек 9, 20-ға көбейтсек осы 400. Аралас санға келтіретін болсақ, ол бізде 44,9-дан 4 болады екен. Келесі екінші. Кубын табыңдар дейді. Екіншіде бізде кубын табу керек. 2-ден 1-дің кубы бізде 2-ден 1-ді өзіне 3 рет көбейткендегі. Сонда ол бізде 8-ден 1 болады екен. Келесі 3-тен 2-нің кубы дегеніміз өзіне 3-тен 2-ні 3 рет көбейткендегі. Сонда ол бізде 27-ден 8 болады екен. Келесі 5-тен 1-дің кубы тең 5-тен 1-ді өзіне 3 рет көбейткендегі. Сонда ол бізде 5-ті 3 рет өзіне көбейтсек 125, 1-ді 3 рет бір-біріне көбейтсек 1 болады екен. Келесі 9-дан 4-дің кубы дегеніміз 9-дан 4-ті бір-біріне 3 рет көбейткендігі. Сонда бізде 9-ды 3 рет көбейтсек 729, 4-ті 3 рет көбейтсек 64 болады екен. Келесі 1,3-тен 1-дің кубы дегеніміз ол бізде 1,3-тен 1-ді бір-біріне 3 рет көбейткендігі. Сонда бізде ол аралас санды келтірсек 3-тен 4-ті өзіне 3 рет көбейтеміз. Тең ол бізде 27-ден 64 болады. 3-ті өзіне 3 рет көбейтсек 27, 4-ті өзіне 3 рет көбейтсек 64. Сонда тең оны аралас санға келтірсек бізде 2,27-ден 10 болады екен. Келесі бізде 2,4-тен 1-дің кубы делінген. Тең оны аралас санды 1-ден келтіре салсақ болады. Бізде 9-дан 4-ті көбейтеміз 9-дан 4-ке өзіне 3 рет. Сонда бізде 9-ды өзіне 3 рет көбейтсек 64, 4-ті 3 рет көбейтсек 129. Оны аралас санға келтіретін болсақ 11,64-тен 25 болады екен. Келесі соңғы 3,2-ден 1-дің кубы. Ол бізде
аралас 3-те 2 көбейтсек 6, 6 1-ге қосса 7. Сонда 2-ден шетіні өзіне 3 рет көбейтеміз. Сонда бізде 2-ні 3 рет көбейтсек 8, шетіні өзіне 3 рет көбейтсек 343. Оны енді аралас санға келтіретін болсақ, бізде 42,8-ден 7 болады екен. Келесі бізде 588 есеп. Бірінші бізде берілгені шамалары жазыңдар дейді. Грамм есебімен жазуымыз керек. Сонда 4-те 3 килограммымыз бізде тең 4-тен 3 граммен бізде 1000 грамм болады. Сонда бұл жерде бізде 1000 мен 4-іміз қысқарады. Нәже 250-ден нәжеде бірден берсек, сонда бізден қалады 3 көбейтілген 250 грамм. Енді 3-ті 250 граммға көбейтсек, ол бізде 750 грамм қалады екен. Келесі екінші берілгені бізде 10-нан 7 килограмм айналдыруымыз керек. Сонда ол бізде 10-нан 7-міз жазып, және 1000 граммы жазамыз. Сонда бізде бұл жерде 1000-нан 10-мыз қысқарады. Сонда мына жерде 100 грамм қалады. Тең сонда 7 көбейтілген 100 грамм, ол бізде 700 граммыз қалады екен. Келесі үшінші бізде 1,5-тен 3 бұл килограмм тең біз араласты келтіреміз. 1-ді 5-ке өтен 5, 5-ті 3-ке қоссақ 8. Сонда 5-тен 8 көбейтілген 1000 грамм. Енді бұл жерде 1000 граммен 5 қысқарады. Сонда мына жерде 200 граммнан мына жерде бірден береміз. Сонда бізде 8 көбейтілген 200 грамм. Тең қалады бізде 1600 грамм. Келесі төртінші. Бізде 2,20-дан 1 килограмм делінген. Тең аралас санды келтіреміз. Сонда бізде 20-дан 41 болады. Көбейтілген 1000 грамм. Бұл жерде бізде 1000 мен 20-мыз қысқартылады. Мына жерде біз 50-ден береміз. Мына жерде 1-ден береміз. Сонда бізде 41 көбейтілген 50 граммыз қалады. Сонда ол бізде 2050 граммға тең екен. 2050 граммға тең. Келесі бізде 3,25-тен 2 килограмм. Бұл дегеніміз араластанға келтіреміз. Сонда бізде 25-тен 77 болады. 25-тен 77 көбейтеміз 1000 граммға. Бұл жерде 1000 мен 25 қысқартылады. Сонда мына жерде 40-тан береміз. Сонда тең 77-де көбейтілген 40 грамм. Тең сонда бізде 3080 грамм қалады екен. Келесі енді 6-шы. Екінші сантиметр есебімен алымыз керек, дециметрлерімізді. Енді бұл жерде бізде 5-тен 2 дегеніміз бізде негізі 1 дециметріміз 10 сантиметрге, 1 метріміз 100 сантиметрге тең екен айта кетейік. Сонда 5-тен 2-міз бізден дециметр деп аламыз. 5-тен 2 дециметріміз тең, ол 5-тен 2 көбейтілген 10 сантиметр. Мына жерде 10 мен 5 қысқарады. Сонда мына жерден 2-ден, мына жерден 1-ден береміз. Сонда тең 2 қалады, 2 көбейту 2 сантиметріміз қалады. Сонда бізде ол 4 сантиметрге тең. Келесі бізде екінші 10-нан 3 көбейтілген дециметр дейді. 10-нан 3 дециметр. 10-нан 3 дециметріміз тең. Бұл бізде 10-нан 3 көбейтілген 10 сантиметр. Сонда біз мына жерде 10 мен 10 қысқарады. Бірден сонда бізде 3 көбейтілген 1 қалады. 3 көбейтілген 1 сантиметр. Сонда ол бізде 3 сантиметрімізге тең екен. Келесі үшінші бізде 20-дан 7 метр делінген. Енді оны біз сантиметрге айналдырамыз. 20-дан 7 көбейтілген 100 сантиметрге көбейтеміз.
Сонда мына жерде 20 мен 100 қысқарады, мына жерде 5-тен, мына жерде 1-ден тең. Сонда бізде 7 көбейтілген 5 қалады. 7 көбейтілген 5 сантиметр тең, ол бізде 35 сантиметр. Келесі төртінші бізде 25-тен 11 метрімізді тең 25-тен 11-мізді жазайық. Көбейтілген 100 сантиметр. Бұл жерде бізде 100-ден 25 қысқарады, мына жерде 4-тен, мына жерде 1-ден береміз. Сонда 11 көбейтілген 4 сантиметр. Ол бізде 44 сантиметрге тең. Келесі 5-ші. Бізде енді қалғаны 1,9 метр делінген. Тең 10-9-мызды жазып алайық. Оны араластанда келтіргенде 1-ді 10-ға көбейтсек 10, 10-ды 9-ға көбейтсек 19, сонда 10-19 көбейтілген 100 сантиметріміз. Енді 100 бен 10 қысқарады. Бұл жерде мына жерде 10-нан береміз, мына жерде 1-ден береміз. Сонда тең бізде 19 көбейтілген 10 сантиметр. Ол бізде 190 сантиметрге тең. Келесі бізде секунд есебімен делінген. Енді секунд есебімен алатын болсақ, үшінші бізде 3-тен 1 минутымызды, енді 1 минутта 60 секунд барын айта кетейік, 1 сағатта 3600 секундымыз бар. Енді бұл жерде бізде 3-тен 1-мізді дәл солай жазамыз. Сосын барып көбейтуіміз 60 секундқа. Демек, минутымызға 60 секундқа көбейтеміз. 60-тан 3 қысқарылады. Мына жерде 20-дан, мына жерден 1-ден береміз тең. Сонда 1 көбейтілген 20 секунд тең. Ол бізде 20 секундқа тең екен. Келесі бізде 4-тен 1 минут. Ол бізде 4-тен 1 минутымыз тең 4-тен 1 көбейтілген 60 секунд. Мына жерде 60 пен 4 қысқарады, мына жерде 15-тен, мына жерде 1-ден береміз. Сонда бізде тең 1 көбейтілген 15 секунд. Сонда ол бізде 15 секундқа тең. Келесі үшінші 10-нан 9 минутымыз тең 10-нан 9 көбейтілген 60 секунд. 60 пен 10 қысқарады, мына жерде 6-та, мына жерде 1-де береміз тең. Сонда 9 көбейтілген 6 секунд тең 54 секундқа тең екен. Келесі төртінші 3600-ден 1 сағатымызда. Енді біз оны келтіреміз. Келтіретін болсақ, бізде 3600-ден 1-мізді жаза аламыз. Енді көбейтілген 3600 секундымызға. Сонда 3600 бен 3600 кетеді. Сонда бізде 1 көбейтілген 1 секунд, ол бізде 1 секундымыз қалады екен. Келесі 5-ші бізде берілгені 2-ден 1 сағат. Енді тең 2-ден 1-мізді жазамыз. Көбейтілген 60 секундымызды жазамыз. Мына жерде 3600 секундымызды жазамыз. 3600 секундымыз. Сонда бізде 3600-дан 2-міз қысқарады. Мына жерде 1800-ден келеді екен. Тең, мына жерде 1-ден деп қойайық. 1 көбейтілген 1800 секунд. Тең, ол бізде 1800 секунд екен. 1800 секунд. Келесі бізде 589 жаттығу. Енді бірінші бізде берілгені 4 жақшаның ішіне x тең 2-ден 1 тең 0. Теңдеулерді шешетін боламыз. Енді бірінші x жақшаның ішіне ашып алайық. X 2-ден 1, ол бізде тең 0-ге дейміз. X тең
бізде 2-ден 1-ге тең екен. Келесі екінші мұнда жазылайын. Екінші жақшаның сыртына 8, жақшаның ішіне x азайтылған 14-тен 3 тең 0-ге делінген. Енді бұл жерде x азайтылған 14-тен 3-іміз тең 0-ге. X тең бізде 14-тен 3-іміз қалады екен. Келесі үшінші берілгені бізде x жақшаның ішінде x азайтылған 1,4-тен 3 көбейтілген 3-тен 2 тең 0-ге делінген. Енді x жақшаның ішіне ашайық. X азайтылған 1,4-тен 3 тең 0-ге. X тең 1,4-тен 3. Төртінші жақшаның ішіне x азайтылған 2,4-тен 1 көбейтілген жақшаның сыртына 5-тен 4 тең 0-ге. Сонда бізде x азайтылған 2,4-тен 1-іміз жазамыз. Тең ол 0-ге дейміз. X тең 2,4-тен 1. Келесі сіздер көшіріп алсаңыздар 5 пен 6-ны жазайық. 5 бізде жақшаның сыртына 12, жақшаның ішіне x азайтылған 1,10-нан 3 көбейтілген 6-тан 5 жақшаны жабамыз тең 0-ге. Енді бұл жерде x жақшаның ішіне ашайық. X азайтылған 10-нан араластанда келтіреміз, сонда 10-нан 13 болады, көбейтілген 6-тан 5 тең 0-ге. Мына жерде 10 мен 5 қысқарады, мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден береміз. Сонда бізде қалған сандар x азайтылған 12-ден 13 тең 0-ге. X тең бізде 1 араластанда келтірсек 12 мен 13 1,12-ден 1 болады екен. Енді 6-шы бізде жақшаның сыртына 9, жақшаның ішіне x азайтылған 3,2-ден 1 көбейтілген 7-тен 4 тең 0-ге. Бұл жерде x азайтылған 2-ден 7-міз, 3-те 2 көбейтсек 6, 6-ның 1-ге болса 7, сонда 2-ден 7 көбейтілген 7-тен 4-іміз жазамыз. Бұл жерде бізде 7 мен 7 қысқарады 1-ге, 4 пен 2, 2-ден 1-ге береміз. Сонда ол бізде тең 0 деп жазамыз. Сонда қалғаны бізде x саны. X азайтылған 2 тең 0 деп алайық. Сонда x тең бізде 2-ге екен. Келесі балалар 590-шы жаттығуға қарайық. Бізде 590-шы жаттығуда берілгені 3-те 39 суретке қараңдар делінген. Кесінділген кубтың жоғарғы жағында АСД үшбұрыштың ауданы 24,2-ден 1 см квадрат кубтың боялған бөлігін көлемін табыңдар делінген. Бірінші бізде S үшбұрыш АСД тең ол бізде 24,2-ден 1 делінген. Енді бізде бұл жерде кубтың боялған бөлігін сантиметр кубын табу керек, е? Сонда шешу бізде ол SID тең 2 көбейтілген S үшбұрыш ASD бөлігін 2-ге ASD бөлігін көбейтеміз. Сонда бізде ол тең 2 көбейтілген 24,2-ден 1 тең ол бізде 2 көбейтілген біз жаңа араластанда келтіреміз. Сонда 2-ден 49 болады. 2 мен 2 қысқарады. Сонда бізде 49 сантиметр квадратымыз қалады екен. Енді SA квадрат бізде сонда бұл жерде S тең екен 49 сантиметр квадратымызға. Амыз тең екен 7 сантиметр. Енді В бізде тең А куб келіп тұр. Бұл жерде В тең сонда 7 кубымызды тең ол бізде 7-дің кубы 343 сантиметр куб. Енді бізде
2-ден В тең 2-ден 343-ке делінген. Сонда ол бізде 171,2-ден 1 сантиметр куб. Сонда жауабы бізде 171,2-ден 1 сантиметр кубымызға тең болады екен енді. Енді бізде екіншісі бізде 9 килограмм болады білеуші бар еді. Одан әрқайсының массасы 8-ден 5 килограмм 14 бөлшекке жасалған неше килограмм болады артық қалады дейді. Бұл жерде бізде 9 азайтылған жақшаның ішіне 8-ден 5-імізді жазамыз. Көбейтілген 14-імізді жазамыз, жақшаны жабамыз. Сонда бұл жерде 14 пен 8 қысқарады. Мына жерде 7-ден келеді. Мына жерде 4-ден келеді. Сонда тең 9 азайтылған бізде 4-ден 35-імізді жазып қойайық. Тең 8 бүтін ол бізде 4-ден 4. Сонда одан азайтамыз біз 8 бүтін 4-ден 3-імізді. Тең ол бізде 4-ден 1-ге. Жауабы сонда 4-ден 1 килограмм болат артық қалады екен. 4-ден 1 килограмм болат артық қалады. Келесі балалар 591-ші тапсырманы орындайық. Бізде үйдегі немесе пәтердегі бір бөлменің ұзындығын ен өлшеп метр есебімен жазыңдар дейді. Бөлменің еден ауданы квадрат метр есебімен табыңдар. Егер 1 метр квадрат еден ауданы сырлауға 10-3 килограмм сыр жұмсалса, осы бөлменің едені сырлауға неше килограмм сыр қажет дейді. Бізде 3 метр делінген, я? А тең В тең біз 2,2-ден 1 метр деп алайық. Енді шешуі S тең аудан табу үшін А көбейтілген В формуласына салам. Сонда 3-ті көбейтеміз 2,2-ден 1. Тең 3 көбейту 2,ден 5. Енді 2-ден 15 араластанға келтірсек, ол 7,2-ден 1 метр квадрат болады екен. Енді бұл жерде біз бөлменің несі, бізде бөлменің квадрат метрі 7,2-ден 1 метр квадрат екен. Енді біз бөлменің еденін табу үшін S тең 7,2-ден 1 метр квадрат. Демек, бұл 7,2-ден 1 метр квадратымызды біз көбейтеміз 10-нан 3-ке. Сонда 7-ні 2 көбейтсе 14, 14-ті 1-ге қосса 2-ден 15 деп жазамыз. Көбейтілген 10-нан 3-імізді қайтан жазамыз. Мына жерде 15-тен 10 бізде қысқартылады. Мына жерде 3-тен, мына жерде 2-ден. Сонда тең 4-ден 9 қалады. Ол бізде 2,4-ден 1. Енді жауабы сонда 2,4-ден 1 килограмм сырлауға қажет болады екен бізде. Келесі 592-ші тапсырманы орындайық. Тапсырма. Бізде ботаника бағының ауданы шамамен 108 гектар. Жаздыгүні әрбір 50 метр квадрат жасыл желекті алқап тәулігіне 2,4-ден 1 килограмм оттегін шығарады. Ботаника бағында жасыл алқап тәулігіне неше килограмм оттегін шығарады дейді. Бізде 1 гектар 10 метр квадратқа тең болады,
сонда ауданды табу үшін S тең 108 гектарымызды, ол бізде 108 гектарымыз, ол бізде 1 миллион 7 мың метр квадрат болады. Енді квадратымызды біз бөлеміз 50-ге және көбейтеміз 2,4-1-ге. Сонда тең 21.600 шығады екен. Көбейтеміз 4-9-ға. Қысқарып кетеді. Бұл бізде 5400-ден береміз. Мына жерде 1-ден береміз. Тең. Енді бізде 5400 көбейтілген 9 тең. 5409-ға көбейтсек 48.600 шығады екен. Оны 48 тонна 600 граммға келтіреміз. Сонда 600 килограммға келтіреміз. Сонда жауабы 48 тонна 600 килограмм оттегі қажет екен. Келесі бізде 593-ші есеп. Диастың үйіне мектепке дейін аралықты 20 үй бар дейді. Бізде 20 үй бар дедік. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 және 9, 10. Осындайдан тағы 10-ы. Сонда барлығы 20 үй делік. Енді қара шашты Диас үйіне мектеп бара жатқанда ең бірінші үйде және сонан кейін әрбір үшінші үйде мектепте оқитын қара шашты балалар тұрады. Енді Диас пен мектептен үйіне бара жатқан бірінші үйде және сонан кейін әрбір 6-шы үйде мектепте оқитын сары шашты балалар тұрады. Басқа үйлерде мектеп жасына дейінгі балалар ғана тұрады. Мектеп жасына дейінгі балалар неше үйде тұрады дейді. Қара шашты бірге қосамыз 6-мызды. Тең 7. Енді сары шашты дегеніміз біз бірге енді 3-мізді қосамыз. Сонда 4. 20 азайтылған жақшаның ішіне 7 қосылған 4 деп алады екенбіз осыларды. Сонда бізде 20-дан 11-мізді алсақ, 7-ні 4-ке қосу 11, 20-дан 11-ді алсақ 9-ға тең болады екен балалар. Келесі 594 есеп. Бұл жерде бізде велосипед доңғалағының сыртқы шеңберінің ұзындығы 1,5-4 метр. Велосипед доңғалағы 1 секундта 1,3-2 айналым жасады. Велосипед 5 минутта неше метр қашықтықта барады дейді. Бізде 1,5-4 дейді. Көбейтеміз 1,3-2-ге. Тең сонда 1-ді 5-ке көбейтсе 5, 5-ті 4-ке қосса 9, сонда 5-тен 9-мізді жазып қойымыз. 1-ді 3-ке көбейтсе 3, 3-ті 2-ке қоссақ 5, сонда 3-тен 5-мізді жазып қойымыз. Енді бұл жерде 5 пен 5 қысылады, 9 пен 3, 3-тен 1-ден келеді екен. Сонда бізде 3 метр 1 секундта 3 метр жүреді екен. Енді 5 минутымызды тең 5 көбейтілген 60 секундымызға. Сонда 300 секунд болады екен. Жауабы, енді 3 секундымызды біз көбейтеміз 3 метрімізге. Сонда 9 метр болады екен. Демек 5 минутта 9 метр қашықта жүріп өтеді екен. Жауабы 9 метр жүреді екен. Бұл 594. Келесі 595-ші есеп. Бірінші берілгені бізде жақшасында 7-тен 5-тің квадраты делінген. Көбейтілген 15-тен 7. Енді тең бірінші жақшаның ішін ашып алайық. 7-тен 5-мізді жазамыз. Көбейтілген 7-тен 5-міздің квадраты деген 7-тен 5-тің 2 рет жазылуы. Және
жақшаның сыртына 15 пен 7-мізді жазамыз. Тең. Енді бұл жерде 7 мен 7-ні көбейтсек 49. Жақшаның ішін орындайтын болсақ 5 пен 5-ті көбейтсек 25. Көбейтілген 7-тен 5-мізді жазамыз. Сонда бұл жерде 15. Бұл жерде 25-тен 15 қысқарады, 3-тен 5-тен беріп, 49-дан 5 қысқарады, 7-тен 1-ден берім. Қайтадан жазайын, сіздерге түсінікті болсын деп. 7-ні 7-ге көбейтсек 49, 5-і 5-ге көбейтсек 25. Көбейтеміз, 15-тен 7-мізді жазамыз. Сонда 25-тен 15-ті қысқартсақ 5-тен береміз. 3-тен береміз, 49-дан 7-ні қысқартына 7-тен 1 береміз. Сонда тең бізде қалған амал 21-ден 5. Екінші, бізде берілгені 4-тен 3-тің квадраты делінген. Көбейтілген 45-тен 32. Тең, сонда 4-тің квадраты 1-ден жазып кетейік. 4-тің квадраты 16, 3-тің квадраты ол бізде 9. Көбейтілген 45-тен 32-міз жазайық. 45 мен 9 қысарады, не жерде 5-тен, не жерде 1-ден береміз. 32 мен 16-мыз қысарады, не жерде 2-тен, не жерде 1-ден береміз. Сонда бізде қалғаны 5-тен 2 екен. Келесі, үшінші. Жақшаның ішіне 2-ден 1-дің квадраты көбейтілген 5-тен 4. Тең. Бізде 2-ның квадраты 4, 1-дің квадраты ол бізде 1. Көбейтеміз 5-тен 4-ге, Сонда 4-тен 4 қысқарады, 1-ден 5 қысаруға келмейді. Бізде 5-тен 1 қалады екен. Төртінші, берілгені 2,7-ден 5-дің квадраты көбейтілген 19-дан 14. Тең. Бірінші 2 мен 7-ні көбейтеміз, 14, 14-ті 5-ге қоссақ 19, сонда 7-ден 19-мызды жақшаның ішіне жазып қойайық. Соның квадраты деп көбейтілген 19 бен 14-міз қайтадан жазамыз. Сонда тең. Бізде 7 мен 7-ні көбейтімізі 7-ні квадрат деген 19-ның квадрат деген 19 бен 19-ның көбейтісі тең. Көбейтілген 19 бен 14-мізге. Сонда мына жерде 19 бен 19 қысқарады. 7 мен 7 қысқарады. Және 14-міз қысқарады. Сонда бізде мына жерде 1-7-міз ғана қысқарады. 1-19-мыз және 19-мізден мына жерде 14-міз қысқарады. 2-ден береміз. Сонда бізде 7-ден 38-міз қалады екен, Тең ол дегеніміз бізде аралас санға келдірсек 5,7-ден 3-ке келеді екен. Енді 5-ші. 5-ші берілгені жақша ішінде 2,3-ден 1-дің квадраты көбейтілген 98-ден 27, Сонда біз аралас санды келтіріп алайық. 2-ні 3-ке көбейтсек 6, 6-ны 1-ге қоссақ 7. Сонда біз жақша ішінде 3-тен 7-ні жазып аламыз. Және оның квадратын ұмытпаймыз. Көбейтілген 98-ден 27 тең. 3-тің квадраты 9, 7-ның квадраты ол бізде 49. Көбейтеміз 98 бен 27-мізді. Бұл жерде 98 бен 49 қысарады, мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден береміз. 27 бен 9 қысарады, мына жерде 3-ден, мына жерде 1-ден береміз. Сонда тең 2-ден 3 шығады екен. Тең 2-ден 3 дегеніміз аралас санға 1,2-ден 1. Келесі 6-ші берілгені жақша ішінде 11-ден 8-дің квадраты көбейтілген 32-ден 11 тең. Бұл жерде 11 мен 8-мізді 2 рет жазайық. Сосын барып жақшаның сыртында 32-ден 11-ді жазамыз. Енді 11-ім сарады, 8-ден 8-міз қайық. Бұл жерде
2-ден береміз. Мына жерде 11 қысқарады және 32 де қысқарады екен. Мына жерде 4-тен береміз. Сонда бізде қалғаны 11-ден 2 екен. 7 берілгені 10-нан 3-тің квадраты көбейтілген 6-тан 5 тең. Бізде 10-нан 3-тің квадраты дегенімізді 2 рет жазып қойайық. Көбейту 6-дан 5-імізді жазайық. Сонда бізде 6 мен 3 қысқарады 2-ден, 10 мен 5-іміз қысқарады 1-ден қалады. Сонда бізде 40-тан 3-іміз қалады. 8-ші соңғы амал бізде 3-тен 2-нің квадраты көбейтілген бізде 24-тен 15 деп тұр. Сонда 3-тен 2-нің квадраты деген ол 3-тің квадраты 9, 2-нің квадраты 4, көбейтеміз 24-тен 15 дейді. 24-тен 4 қысқарады 6-дан 1-ден, 15-тен 9-ымыз қысқарады, ол 5-тен 3-тен береміз. Сонда тең бізде қалатын сан 18-ден 5 екен. Келесі 596 тапсырма. тапсырма 12-ден мән табыңдар дейді. Ең бірінші бізде берілгені 1,2-ден 1-ді, көбейтіндісі 1,3-ден 1-ді, көбейтіндісі 1,4-ден 1-ді, көбейтіп 1,5-ден 1-ді, көбейтіп 1,6-дан 1-ді, көбейтіп азайтылған 2-ден 1 делінген. Енді аралас сандарды бірден келтіріп алайық. Ол бізде 2-ден 3, көбейтілген 3-тен 4, көбейтілген бізде 4-тен 5, көбейтілген 5-тен 6, көбейтілген 6-дан 7 болады екен. Сонда бізде бұл жерде мына 3-імізде қысқарады, 3 пен 3 қысқарады, 4 пен 4 қысқарады, 5 пен 5 қысқарады, 6-ымыз бен 6 қысқарады. Сонда бізде қалған амал 2-ден 7 азайтылған 2-ден 1. Ол бізде 2-ден 2-нің өзін жазамыз, 3-тен 1 дасақ 6. 6-ны 2-ге бөлсек, ол бізде 3 болады екен. Екінші 1,4-ден 1-ді көбейтеміз 1,5-ден 1-ге, көбейтеміз 1,6-дан 1-ді, көбейтеміз 1,7-ден 1-ге, көбейтеміз 1,8-ден 1-ге, азайтамыз 4-ден 1-ге делінген. Тең. Енді бұл жерде аралас санды бірден келтіргенде 4-ден 5-ті көбейтеміз 5-тен 6-ға, көбейтеміз 6-дан 7-ге, көбейтеміз 7-ден 8-ге, көбейтеміз 8-ден 9-ға. Және азайтамыз 4-ден 1-ге делінген. Енді бұл жерде 5 пен 5 қысқарады, 7-іміз бен 7-іміз қысқарады, 8 бен 8-іміз қысқарады екен. Енді 6 мен 6 қысқарады. Сонда бізде қалған амал ол бізде 4-ден 9 азайтылған 4-ден 1. Ол бізде 2-ге тең болады екен. Келесі. Үшінші. Берілгені 2,2-ден 1-ді көбейтеміз 1,5-ден 2-ге, көбейтеміз 1,7-ден 2-ге, көбейтеміз 1,9-дан 2-ге, көбейтеміз 1,11-ден 2-ге, қосамыз 2-ден 1-ге. Тең. Енді бұл жерде бізде аралас сандарды бірден алатын болсақ 2-ден 5 қалады. Көбейтілген 5-тен 7 қалады. Көбейтілген 7-ден 9, көбейтілген 9-дан 11, көбейтеміз 11-ден 3,
11-ден 13 және қосамыз 2-ден 1-ге делінген, иә. Сонда бұл жерде қысқартын амалдар 5 пен 5, 9-дан 9, 11-ден 11, 7 мен 7. Сонда бізде қалғаны 2-ден 13 қосылған 2-ден 1 тең. Бізде екімізді дәл солай жазамыз. 13-ке 1-ді қоссақ 14. 14-те 2-ге бөлсек 7-ге деген екен. Енді төртінші соңғы амал. Бізде 2,3-ден 1-ді көбейтеміз. 1,7-ден 4-імізді көбейтеміз. 1,11-ден 4 көбейтеміз. 1,15-ден 4 көбейтеміз. 1,19-дан 4 азайтамыз. 3-тен 2-ге делінген, тең. Енді бірден араласамыз, келтіргенін жазайын. 3-тен 7 көбейтілген 7-тен 11 көбейтілген бұл жерде 11-ден 15 көбейтілген 15-тен 19 көбейтілген 19-дан 23 және азайту амалымыз 3-тен 2. Енді бұл жерде бізде 7-ден 7 қысқарады, 11-ден 11 қысқарады, 15-ден 15, 19-дан 19 қысқарады. Сонда бізде қалғаны 3-тен 23. Азайту амалы 3-тен 2. Бұл жерде 3-імізді жазамыз. 23-тен 2-ні алсақ, ол бізде 21. 21-ді 3-ке бөлсек, ол бізде 7-ге тең болады екен. Келесі 597-ші есеп. Бізде бұл жерде сандар тізбегінің заңдылығын анықтаңдар дейді. Сандар тізбегінің келесі 3 мүшесін жазыңдар дейді. Бұл жерде бізде бірінші 37-ден 1, 37-ден 2 делінген. Одан кейін 37-ден 3, одан кейін 37-ден 4 делінген. Одан кейін 37-ден 5 және 37-ден 6 және 37-ден 7-іміз болады екен. Екінші бізде 29-дан 21 делінген. 29-дан 19, 29-дан 17, 29-дан 15, 29-дан 13, 29-дан 11 және соңғысы бізде 29-дан 9 болады екен. Келесі үшінші 7-ден 1, 17-ден 1, 17-ден 2, 17-ден 4, 17-ден 8, 17-ден 16, 17-ден 32 және 17-ден 64 болады екен, балалар. Келесі 598-ші тапсырма. Бізде ескекті қайық өзіне 9 километр қашықтықта жүзіп бара жатқан салды қуып алды. Ескекті қайықтың бізге меншікті жылдамдығы 10,2-ден 1 км сағат дейді. 3-тен 2 сағат уақыт өткенде ескекті қайық салдан неше километр қашықтықта болады дейді. 598 тапсырмада бізде S1 9 километр дейік. Бізде жылдамдығымыз 10,2-ден 1 км сағат деп тұр. Енді тымыз бізде 3-тен 2 сағат. S2 бізде белгісіз деп тұр, иә. Шешуі. Біз жылдамдықпен уақытын көбейтетін боламыз. Сонда 10,2-ден 1-ді біз көбейтеміз 3-тен 2-ге. Біз аралас санды келтіреміз. 10-ды 2-ге көбейтсек 20, 20-ны 1-ге қоссақ, сонда 21. 2-ден 21-ді жазамыз, 3-тен 2-міз жазамыз көбейте амалымызды. 21-ден 3-ті
бөлсек 7, мына жерден 1-ден 2 мен 2 қысқарып 1-ден 1-ден қалады. Сонда бізде 7 километріміз қалады екен. Енді S2 біз S2-ні табамыз. Ол бізде S1 мен S2 азайту амалын аламыз. Сонда 9 километрімізден біз аламыз 7 километрімізді. Сонда бізде 2 километр қалады екен. Енді сонда жауабы балалар 2 километр қашықтықта болады екен. Келесі балалар 599 есеп. Бізде балада 4 алма, 4 жарты алма және жарты алманың жартысының 4-еуі бар. Балада неше алма бар дейді. Бізде сосын барып біріншісін орнайық. Бізде 4-ті біз қосайық. 4-ті қосайық 4-ке және көбейтейік 2-ден 1-ге. Және қосамыз қайтадан 4-ті көбейтіп 4-ден 1-ге. Бұл жерде 4-пен 2 қысады, 2-ден 1-ден 4-пен 4 қысады. 1-ден сонда бізде қалғаны 4 қосылған 2 қосылған 1. Сонда бізде жауабы 7 алма болады екен. Енді бұл бізде біріншісі. Енді екіншісі бізде Нұрбол бақтан алмұрт теріп себеттен алып келе жатты. Себетте 27 алмұрт болды дейді. 27 алмұртымыз және ол үйіне келе жатқан жолда Ерланда кездесіп болған себетте алмұрттың 3-ден 1-ін берді дейді. Оған көбейтеміз 3-ден 1-імізді. Сонда бізде 27 мен мына жерде 3 қысқарады, мына жерде 9-дан мына жерде 1-ден келеді. Сонда бізде 9 болады. Сонда Ерланда 9 алмұрт болады. Енді сонан соң Мирасты кездестіріп болған себеттен қалған алмұрттың 3-ден 1-ін береді дейді. Демек біз бұл жерде 27-мізді аламыз 9-дан шақшасіне көбейтеміз 3-ден 1-ге. Сонда бізде 27-ден 9-ымыз алса 18, 18-мізді көбейтеміз 3-ден 1-ге деген. 18-ден 3-міз қысқарады, мына жерде 6-дан мына жерден 1-ден келеді. Сонда 6. Демек Мираста 6 алмұрт береді. Енді Нұрбол үйіне жақында Диасты кездестіреді. Оған себетте қалған соңғы алмұрттың 3-ден 1-ін береді. Себетте неше алмұрт бар дейді. Енді біз Диасты табатын болсақ 18-ден 6-мызды аламыз және көбейтеміз 3-ден 1-ге. Тең 12 көбейтілген 3-ден 1. 18-ден 6-мызды алсақ 12. 12-ден 3 қысқарады. Мына жерде 4-тен, мына жерде 1-ден береміз. Сонда Диаста 4 алмұрт болады. Енді біз енді 12-мізді аламыз 4 алмұрттан. Сонда бізде себетте бары 8 алмұрт болады екен. Келесі балалар 600-ші тапсырма. Бізде қауын, қарбыз және асқабақ сатып алынды дейді. Қауын есептемегенде өзгелердің массасы 11 кг. Қарбызды есептемегенде өзгелердің массасы 9 кг. Асқабақты есептемегенде өзгелердің массасы 12 кг дейді. Бақша өнімдерінің әрқайсысының массасын табыңдар дейді. Бірінші қарбыз бен асқабағымызды табайық. Ол бізде 11 кг дейік. Қауын мен асқабақ дейді. Ол бізде 9 кг. Енді қауын мен қарбызымыз ол бізде 12 кг дейді. Енді бұл жерде қауын қарбызымызды табуымыз керек. Қауынымызды, қарбызымызды, асқабағымызды табуымыз керек. Сонда екі қарбызымызды қосамыз 2 қауынға, қосамыз 2 асқабақты. Сонда ол дегеніміз 11-мізді қосамыз 9-ға және 12-ге. Қарбызымызды, асқабағымызды, қауынымызды қостық. Сонда бізде қалғаны 2 қарбыз, 2 жақшаның ішіне қарбыз, қауын асқабағымыз,
Ол бізде 32. Енді біз қарбыз қауын асқабағымызды қосуымыз керек. Қарбыз қауын асқабағымыз ол 16-ға тең екен, е? Сонда бізде не жақта 12 қосылған асқабағымыз тең 16-ға, е? Сонда 16-ны 4-ке бөлсек асқабақтікі 4 килограмм. Ал 9 қосылған қарбызымыз бізде 16. Енді қарбызымыз бізде тең сонда 7-ге. Енді 11 қосылған қауынымыз тең 16-ға. Қауын сонда бізде 5 килограммға тең болады екен. Қауын тең 5 килограммға. Келесі 61-ші тапсырма. Бізде сурет бойынша АВС-ды төртбұрыштың ауданы квадрат сантиметрдің есебімен табыңдар дейді. АЕФК төртбұрыштың ауданы квадрат сантиметрдің есебімен табыңдар дейді. Бұл жерде бірінші бізде АЕміз 1, 2, 3, 4 сантиметр деп алайды. Одан кейін ЕФ-мызды біз 1, 2, 3, 4, 5, 6 сантиметр деп алайық. Енді С бізде АЕФ аудан табу үшін 4-ті 6-ға көбейтеміз. Сонда 24 сантиметр квадрат болады екен. Енді екінші АЕВ-СФДДК тікбұрыштарын үшбұрыштан аудан квадрат сантиметр есебімен табыңдар дейді. Бізде САЕВ ДКА СФД белгісіз екен. Енді бұл жерде біз АЕВ-ны табу үшін АЕ-ні көбейтеміз ЕВ-ға. Сосын бөлеміз 2-ге. Сонда 4-мізді көбейтеміз 2-ге, сосын бөлеміз 2-ге. 4-ті 2 8, 2-ге бөлсек 4. Енді SF-ді табу үшін F-дімізді көбейтеміз SF-ге. Және бөлінген 2. Енді дәл соған біз мына сандарымызды қоямыз. 2 көбейтілген 1, бөлінген 2. Сонда ол бізде 1. Енді СДКА-мызды табу үшін АК-мызбен көбейтеміз ДК-мызды. Сонда тең бұл жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6 деп алайық. 6 көбейтеміз 2-ге, бөлеміз 2-ге. Сонда 6-ны 2-ге бөлсек 12, 12-ні 2-ге бөлсек 6 шығады екен. Енді үшінші бізде АВС-ды тіктөртбұрыштың ауданы табыңдар дейді. Үшінші АВС тіктөртбұрыштың ауданы табу үшін САВС-ды тең САЕФК САЕВ-ны қосамыз. Біз аудан табу үшін С белген СФ-дыны қосамыз. СДКА-мызды бір-біріне қосады екен. Сонда бұл дегеніміз біз 24-мізді азайтамыз. 4 қосылған 1-мізді қосамыз 6-ға. Тең 24-тен енді 4-ті 1-ге қоссақ 5, 5-ті 6 алса 11, 24-тен 11-мізді алсақ, ол бізде 13 сантиметр квадрат болады. Енді жауабы сонда САВС-дымыз ол бізде 13 сантиметр
квадратқа тең болады екен балалар. Енді 602-ші тапсырманы орындайық. Амалдарды орындаңдар дейді. Ең бірінші 3-тен 1 көбейтілген жақшаның ішіне 2,15-тен 2 дейді. Көбейтілген 6,4-тен 1 азайтылған 5,3-тен 1 көбейтілген 1,8-ден 1-міз жақшаны жабамыз. Қосылған 4,9-дан 5 дейді. Бірінші жақшаның ішін ашайық. 3-тен 1-мізді жазайық. Көбейтілген жақшаның ішінде аралас санды 1-ден келтіріп алайық. Ол бізде 15-тен 32 болады. Көбейтілген 4-тен 25 болады. Көбейтілген азайту амалы 3-тен 16 және 8-ден 9 болады. Жақшаны жабамыз. Қосылған 4,9-дан 5 тең. Енді бұл жерде қысқартатын бізде 32 мен 4 қысқарады. Мына жерде 8-ден, мына жерде 1-ден. 25 мен 15 қысқарады. Мына жерде 5-ден, мына жерде 3-ден. 16-мыз бен 8-міз қысқарады. Мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден. 9 мен 3-міз қысқарады. Мына жерде 3-ден және 1-ден. Сонда бізде енді бұл үшін бірінші бізге жақшаның ішіндегілерді орындауға ыңғайлы. 12,12-ден 7-мізді азайтылған 9,36-дан 19 тең. Ортақ бөлімге келтіреміз. 36. Мына жерде 3-тен, мына жерде шапкасын бермесек те болады. Онда 21-ден аламыз 19-ды. Тең 3,36-дан 2 тең 3,18-ден 1. Енді екінші 1,5-тен 4-ті көбейтеміз 3,18-ден 1-мізге тең. Сонда 5-тен 8-міз жазамыз. Көбейтілген 18-ден 55-міз жазайық. Сонда бізде мына жерде 11-ден, мына жерде 1-ден, мына жерде 2-ден 1-ден береміз. Сонда 2-ден 11 қалады. Тең, олды аралас санға келтірсек 5,2-ден 1 болады екен. Енді үшінші 35-тен 7-мізді көбейтеміз 1,34-тен 11-ге. Сонда тең 35-тен 17 көбейтілген 34-тен 45 аралас санды келтірген кезде, сонда 35-тен 45 қысқарылады. 9-дан 7-ден 17-ден 34 қысқарылады. Мына жерде 2-ден, мына жерде 1-ден, сонда тең 14 пен 9. Енді төртінші 5,2-ден 1-ді азайтамыз 14-тен 9-ға. Сонда жерде 2-ден берсек болады. Ортақ бөлімге келтіріп 5,14-тен 7 азайтамыз 14-тен 9-мызды. Тең, ол бізде 4,14-тен 21 болады. Аламыз 14-тен 9-мызды. Тең, ол бізде 4,14-тен 12. Арасына келсек 4,7-тен 6 болады екен. Енді бесінші 1,5-тен 2-мізді көбейтеміз 4,7-тен 6-ға. Сонда тең аралас санды келтіргенде 5-тен 7-ні көбейтеміз 7-ден 34-ге, 7-мен 7 қысқарады. 34-пен 5 қысқартуға келмейді. Сонда бізде 6,5-тен 4-міз қалады. Енді 6-шы соңғы амал 30,5-тен 4-мізді азайтамыз 6,5-тен 4-ге. Тең, сонда бізде 24 қалады екен. Соңғы амал бізде 24 қалады екен. Осымен біздің сабағымыз тамам. Менің каналым пайдалы болса, каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаңыздар. Келесі сабақта кездескенше.